Сәлеметсіңдер ме? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Үшінші сынып. Бөлім су тіршілік көзі. Сабақтың тақырыбы есептік және реттік сан есім. 35-ші жаттығу мәтінді оқы. Таза бұлақ. Бір бұлақтың басында үш жолаушы бір-біріне кез болыпты. Бұлақ бір тастақ жерден шығып жатыр екен. Бұлақтың қайнап жатқан көзіне жақын жерге бір қазандай қаратасты қойыпты да, тасқа «Ей, жолаушы, болсаң осы таза бұлақтай бол» деп жазыпты. Үш жолаушы бұлақтан шөлдері қанғанша су ішеді. Тастағы жазуға көздері түседі. Сонда бірінші жолаушы тұрып былай дейді. Бұл жазылған ақыл сөз екен. Бұлақ күні-түні тынбай ағып, алыс жерлерге барады. Бара-бара кеңейіп үлкейеді. Оған жол жөнекей кішкене бұлақтар қосылып, сүйте бара үлкен өзен болып кетеді. Мынандай ғибрат алуға болады. Сондай адал қызмет қыл. Еш уақытта жалқауланып, тоқталып қалма. Сүйттең ақырында сен де үлкейіп, мұратыңа жетесің дегені деп білемін дейді. Ыбырай Алтынсаринен. Сұрақтарға жауап береміз. Жолаушылар қай жерде кездесті? Жолаушылар бұлақтың басында кездесті. Бұлақ қандай екен? Бұлақ бір тастақ жерден шығып жатыр екен. Бұлақ басындағы таста не жазылыпты? Бұлақ басындағы тасқа «Ей, жолаушы, болсаң осы таза бұлақтай бол» деп жазыпты. Бірінші жолаушы сөздің мағынасын қалай түсінді? Бірінші жолаушы сөздің мағынасын адал қызмет қыл, еш уақытта жалқауланып қалма, ақырында сен де мұратыңа жетесің дегені деп түсінеді. Екінші және үшінші жолаушы сөздің мағынасын қалай түсінгенін болжап көр. Екінші жолаушы біреуге жақсылық етсең, ол жақсылығыңды ешкімге міндет етпе деген дейді. Ақыл адамды басқа тіршілік иелерінен ерекшелейтін аса маңызды қасиет. Ақылдың екі деңгейі болады. Пайым және парасат. Сан есімдер 3 есептік сан есім, 1-ші реттік сан есім. 36-шы жаттығу мәтінді көркем жаз. Есіл өзенінің тереңдігі 2 метр. Кей жерлерде 18 метрге жетеді. Көктемде су деңгейі 10-11 метрге дейін көтеріледі. Сан есімдерді тап, олардың есептік немесе реттік екенін ажырат. Сан есімдер 2, 18, 10, 11. 2, 18, 10, 11 бұлар есептік сан есімдер. 37-ші жаттығу реттік сан есімдерді сөз құрамына талда. 1 түбір, інші жұрнақ. 2. Түбір інші реттік сан есімнің жұрнағы. 5. Түбір інші реттік сан есімнің жұрнағы. 6. Ныші реттік сан есімнің жұрнағы. 7. Түбір ніші жұрнақ. 9. Түбір ынши жұрнақ. 30. Түбір ынши реттік сан есімнің жұрнағы. Ереже. Сан есім есептік және реттік болып екіге бөлінеді. Қанша, неше деген сұрақтарға жауап беретін сан есімдерді есептік сан есім дейміз. Мысалы, 1, 2, 5, 6, 7, 9, 30. Ал, нешінші сұрағына жауап беретін сан есімдерді реттік сан есімдер дейміз. Мысалы, 1-ші, 2-ші, 5-ші, 6-ші сан есімнің ретін білдіріп тұр. Реттік сан есімдер есептік сан есімге, мысалы 1, 2, 5, 6 деген есептік сан есімдерге інші, ынши, ынши деген жұрнақтар жалғану арқылы жасалады. Шығармашылық үзіліс 38-ші жаттығу. Далада ойнап жүрген Жанат үйге жүгіріп кірді. Анасынан далада жаюлы тұрған кірлерді жинап алуын өтінді. Анасы түсінбей себебін сұрады. Жанат қалай жауап берді деп ойлайсың? Жанат далада қатты жел тұрып шаң болып жатыр деп жауап берді. Сабағымыз аяқталды.
Сау болыңыздар.